тазалық жұмыстары бірнеше бағыт бойынша жүргізіліп жатыр. Кәсіпорын өндіріс ошақтары өздеріне тиесілі аумаққа жауапты. Бюджеттік мекеме жұмысшылары болса, шахарымыздың белгіленген бөліктерін жинастырады. Гүлзарлар саябақтарда мұнтаздай таза болуы шарт. Тасжолдардың бойы да қоқыстардан арылуы қажет. Сондай-ақ тұрғындар көпқабатты үй аулаларының тазалығын қамтамасыз етеді. Сенбіліктерді ұйымдастыру ісіне пәтерлер кооперативтері жауапты. Кез келген жерге тұрмыстық қалдықтарды үйуге болмайды. Полигон қазір қоқысты тегін қабылдап жатыр. Сондықтан арнайы техниканы күтпей қоқыстарды қала сыртына шығарып отырған абзал. Осы іс-шара нәтижесінде қаламызда бүкіл облыстық, қалалық, мемлекеттік кәсіпорындардың өзінің бекітілген көшелер, учаскелер бойынша өздерінің сенбіліктерін өткізді. Осы сенбілік нәтижесі бойынша 10 000-ға жоғары адам қатысты, 140-тан астам техникалар жұмылдырылып, 900 тоннадан астам қоқыс қабылданды қалалық полигонға. Шахарда 8 сәуірден бастап тазалықтың 2 айлығы жүріп жатыр. Маусымға дейін қаланы абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары үздіксіз жалғасады. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.